Шағымды жаңалық. Егер сарбастың әскерге барғанда несиесі болса, оны төлеуге демалыс қарастырылған. Яғни жауынгерлер 13 айға несиеден босатылады. Мемлекет осында жеңілдік жасап отыр. Әскердегі жауынгерлер бұл мүмкіндікті қалт жібермей пайдаланып жатыр. Осылайша банкке берешегі бар отан қорғаушылардың мәселесі шешімін тапқан. Енді жауынгерлер уайымсыз білім алып, әскери борышын өтей алады. Бізде екінші уровеньдегі банктар мен әскери бөлімде договорлар бар. Сол арқылы біз банкты сарбаздармен сөйлесіп анықтап, банктерге апарамыз, әскери бөлімнен бізге әскери бөлімде қызмет етіп жатыр деген анықтама, және сарбаздың жеке куәлігін алып, банкке барамыз, банктер сол құжаттарды қарастырып, бізге жауабын береді. Жауабын бергеннен кейін 13 ай мерзімге сарбаздардың кредиттерін тоқтатып, еш алаңсыз қызмет ете алады. Негізі өзімде кредит болған, осы 6 ай бұрын алған, оны где-то сумма 200 теңге алған болатын, керек болғаннан кейін. Одан кейін өзім әскерге барғаннан кейін, әскери борышымды өтеп жатқаннан кейін командирлерден сұрастырып, жаңа кредит туралы сұрастырып білген болатын. Маған командирлер барлық түсіндіріп айтты. Осылай негізі 13 айға тоқтатуға болады екен кредит. Жаңағы бір жылға и бір ай жаңа қосып өзін жұмыс істеп жалақыны алғанша соны сондай мерзімде кредит тоқтатылады екен. Мен оның барлығын командирімнен сұрастырып, маған командирлерін көрсетіп, бағыт-бағдар беріп, жаңа көмектесіп кредитін тоқтатты.